Ал Ақштың Арланды қаласында түнгі клубта қаскөй оқ жаудырып қаза тапқандар саны 50 адамнан асты, тағы 53-і жараланған. Олардың арасында бір полиция бар. Қаскөйдің 29 жастағы Омар Матин есімді жергілікті тұрғын екені анықталды. Оның отбасы Ауғанстаннан көшіп кетті. Ол бейберекет оқ атып бірнеше адамды кепілдікке алған. Полиция 3 сағаттық атыстан кейін күдіктіні атып өлтірді. Билік бұл қылмысты лаңкестік әрекет деп бағалаған. Бірақ жергілікті сипаттағы немесе халықаралық деңгейдегі экстремизм екені әзірге белгісіз. Тергеу ісіне Ақштың федералды барлау бюросы да қосылды.